Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге суға салып пісіретін, өте ерекше, өте жұмсақ болып шығатын нандардың рецептісімен бөлісемін. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қарап, менің арнама тіркеліп, қоңырау шалып басып қоюды ұмытпаңыздар. Ең алдымен ыдысымызға 2 бокал жылылау суымызды құйып аламыз. Оның үстінен жарты ас қасық тұз, бір ас қасық қант және бір жарым ас қасық дрожжымызды салып, үшеуін жақсылап араластырамыз. Барлығын араластырып болғаннан кейін бетін жауып 10 минутқа қалдырып қоямыз. Міне біздің апарамыз дайын болды. Енді оның үстінен 30 грамм сұйық майымызды қосып, тағы да жақсылап араластырып жібереміз. Алдын ала електен өткізілген 500 грамм ұнымызды бірінші салып аламыз. Бірінші қасықтың көмегімен, кейіннен қолдың көмегімен иле отыра, әдемілеу жұмсақтау қамыр илеп аламыз. Илеп болған қамырымыздың үстіне кішкене сұйық май қосып, бетіне жағып жібереміз. Бұл біздің қамырымыздың жұмсақ болып шығуына көмектеседі. Бетін жауып, ровно 30 минутқа қалдырамыз. Міне біздің қамырымыз осылайша жарты сағаттың ішіне әдемі болып көтерілді. Енді оны алып, әдемілеп дөңгелек суала етіп, 4 бөлікке бөліп аламыз. Жай ғана көз мөлшерімен 4-ке бөле салдым, енді әрбір бөлігін алып, дөңгелек етіп, осы видеода көрсетілгендей, зуала етіп, бір-біріне алшақтау етіп, илеп қоямыз. Енді қамырларымыздың бетін жауып, 10 минутқа қалдырып қоямыз. Міне біздің қамырларымыз 10 минутта 2 есеге көтеріледі. Алдын ала газге ыдысымызға су құйып, қайнатып аламыз да, оның үстінен осылайша қайнап тұрған судың үстінен 2 қамырымызды салып, 1 минуттың ішінде 1-2 секундтан арғы бетіне, бергі бетіне қайта-қайта ауыстырып тұрамыз. Видеода көрсетілгендей. Міне біздің қамырымыз қайнап тұрған суға түскеннен кейін осылайша кішкене көтеріледі. Енді оны алып, алдын ала пешімізді қыздырып қоямыз. Пергамент қағазына салып, осылайша пышақтың көмегімен 2 жерінен кесіп аламыз. Үстінен мак пен күнжітті әдемілеп сеуіп шықтым. Немесе сіздер қара күнжіт болса, соны пайдалансаңыздар болады. Қызып тұрған пеште 180-200 градуста өздеріңіздің пештеріңізге қарай 30-35 минут шамасында пісіріп аламыз. Міне біздің нандарымыз пісіп дайын болды. Ыстықтай бірден желініп кететіні сөзсіз, сырты қытырлақ, іші өте жұмсақ болып піседі. Міндетті түрде дәл осы рецептпен жазып кетіңіздер. Видеом ұнаған болса лайк басып, комментария жазып кетіңіздер. Сіздермен болған арайлым.